Армардақтағайын эфирде бір аптаны түйіндеп, еліміздің әр өңірінде орналған түйткілді оқиғаларды көзі қарақты көрерменге жеткізер. Қазақстан тынысы ақпараттық хабары. Студияда мен Балауса Жақсыбай. Бізбен бірге болыңыздар. Останай облысы бойынша экология департаменті жанынан адалдық алаңы жобалық кеңсесі ашылды. Бұл штабқа тұрғындар мемлекеттік мекемедегі қызметкерлердің тәртібі мен экологиялық заңнаманың бұзылуы туралы хабарлай алады. Жемқорлықтың алдын алумен айналысатын кеңсе жұмысына үкіметтік емес ұйымдар мен кәсіпкерлер, қоғам белсенділері де тартылмақ. Бірінші кезекте мемлекеттік қызметшілер мен халық арасындағы кедергілерді жою. Мемлекеттік орган базасында құрылған Сыбайлас Емқорылыққа қарсы штабтың басты мақсаты осы. Бүгінде аталмыш орган мемлекеттік қызметтің екі түрін көрсетеді. Алайда ол қызметтер көбіне электронды портал арқылы жүргізіліп келеді. Мұның өзі бармақ басты көзқыстыға жол бермеуге себеп болып отыр, дейді департамент басшысы. Мы ведь оказываем государственные услуги. Мы ведь осуществляем государственный экологический контроль. Біздің қызметке жүгінушілер жетерлік. Экологиялық ахуалды бақылау барысында көптеген адамдармен байланыс орнатамыз. Сондай кездерде жемқорлық, парақорлық фактілері болуы мүмкін. Біздің органда ашылған штаб осындай келеңсіз әрекеттердің алдын алуға күш салады. Қазір қоғамда бұл мәселемен күресуге ниеттілер көп. Олар да біздің штаб жұмысына көмектеседі деген ойдамын. Загрязнение окружающей среды. Экология жағдайына алаңдайтындар бұған дейін Қостанай адалдық алаңы кеңсесіне жиі баратын. Олар көбіне қоқыс орындары талапқа сай келмейтініне шағымданған. Департамент мамандары былтыр бұл бағытта бірталай жұмыс атқарылған айтады. Спутник арқылы 313 заңсыз қоқыс аймағы анықталып, оның жартысы жергілікті әкімдіктер күшімен жойылған. Алайда көрінген жерге күл қоқыс төккендердің көбісі ұсталмай жүр. Они возбудили уголовное дело, поскольку жақында Қостанай ауданына жақын маңдағы орманнан медицина қалдықтар табылған. Қылмыстық іс қозғалды. Бірақ тәртіп сақшылары айыптыларды табылған жоқ. Табылған заттар 2009-2010 жылдары жоюға немесе қайта өңдеуге берілген. Бізге белгілесі сол ғана. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы штаб жергілікті су инспекциясымен, геология және жер қойнауын пайдалану департаментімен, сондай-ақ орман шаруашылығы өкілдерімен бірлесіп жұмыс істейтін болады. Мамандардың айтуынша, енді өтініштерге жауап бұрынғыдан жедел беріледі. Ал қоршаған ортаны қорғау саласындағы жұмыс тиімді болады деп сендіріп отыр. Аслан Қанғожин, Анастасия Хвалина, Арман Шылабаев, Қостанай телеарнасы. Былтыр наурыз айында Қазгидромет мекемесі мен облыстық әкімдігі арасында әріптестік жөнінде меморандумға қол қойылып, ауыл шаруашылығы саласына агрометеорологиялық мониторинг және болжаудың жобасы енгізілген еді. Енді фермерлер күн райының құбылуын алдын ала біліп отыра алады. Нәтижесінде табиғаттың тосын мінезіне ертерек қамданып, шығынның алдын алады. Арна тілшілері бірқатар қожалық жетекшілерімен кездесіп, жаңа бастаманың өткен жылғы жемісі хақында тілдесіп қайтты. Жайына жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде көкөніс өсірілетін. Былтырдан бастап фермер астық егуге кірісті. Облыстың климаты күрт құбылмалы, табиғаттың тосын мінезі ауыл шаруашылығына кері әсерін тигізетіні белгілі. Дегенмен сандық жүйені қолдану арқылы күн райына қатысты ақпараттарды ертерек алып, шығынға жол бермеуге болады. Қазгидромет пен облыс әкімдігі арасындағы келісім осы бағытты оңтайландыруға мүмкіндік сыйлады. Шаруалар енді көктемгі далалық жұмысқа қолайлы мезгілді, жауын-шашынды күндерді, зиянкестер қаптайтын уақытты алдын ала біліп отырады. Конечно, әрине, бұл бастама фермерлерге тиімді. Бұрын біз жұмысты жоспарлауда қиындықтарға тап болатынбыз. Қазір жұмыстар жүйелене түсті. Ауа райын алдын ала біліп отырғандықтан шығынның алдын алуға мүмкіндік туды. Тіпті өнім көлемін арттыруға да жол ашылды. Тауар мөлшерін кем дегенде 5-10%-ға дейін ұлғайтуға болады. Әрине, ауа райы болжамын ұялы телефон арқылы білуге болады, бірақ әдетте ғаламторда көрсетілген болжамдар көбіне сәйкеспей қалып жатады. Қазгидромет кәсіпорны фермерлерге тікелей, нақты әрі уақытылы мәліметтер жеткізеді. Сравниваем. Ғаламтордағы кейбір мәліметтерді Қазгидромет жолдаған болжамдармен салыстырып қарадым. Бізге тікелей келген ақпарат расменді тура келіп жатыр. Сондықтан бұл жүйе шаруа қожалықтарына қолайлы жағдай туғызды. Біз Қазгидрометпен келісім шартымызды ұзартып, одан әрі жұмыстануды жоспарлап отырмыз. Жоба ауыл шаруашылығын цифрландыру бағдарламасы аясында қолға алынған. Синоптиктердің фермерлерге жолдайтын ақпараттары 24 бағытты қамтиды. Оның 14-і кәсіпорынның орталық аппаратынан, ал қалғаны облыстық филиалдан жіберіледі. Берілетін қызметтер түрі ол синоптикалық және агрометеорологиялық болжамдармен, нақты мәліметтермен қатар және қашықтықтан зондылау арқылы спутниковые снимки дейміз ғой, алқаптарына 6 күндік сандық модель метеобағдарламасын қолдану және құрғақшылық индексі шаруа қожалық алқаптарының шекараларын қартаға түсіру. Фермерлерге синоптикалық және агрометеорологиялық болжамдар алқаптардың ғарыштан түсірілген суреттерін жолдау, ауыл шаруашылығы өнімдердің көлемін арттыруға серпін берері анық. Қызылжар ауданына қарасты ауылдық округтердің әкімдері бір күнін Петропавлдағы түзету мекемесінде өткізді. Ішін аралат, сотталғандардың жағдайын көрді. Қылмыс жасап, опық жегендердің әңгімесін тыңдады. Қазіргі таңда осыған ұқсас жемқорлықтың алдын алу шарасы ел бойынша өтіп жатыр. Сырттан келген адам мұнда өзін жайсыз сезінеді. Бойын бірден үрей, қорқыныш билейді. Жағалай тоқылған торлар, тікенек сымдар. Әр жерде арсылдаған қабаған иттер. Басы істі болған қыз-келіншектердің күнде көретін көрінісі осы. Біразы тұрмысқа шығып бала сүймеген жастар. Солардың бірі мына кейіпкеріміз. Айтуынша мектепті тәмамдап мамандық алып, білім бөлімдерінің бірінде есепші болған. Мемлекет қаражатын жымқырып, солай талан-таражға салды деген айыппен қылмыстық жауапкершілікке тартылыпты. Түзету мекемесінде 2017 жылдан бері отыр. В 9-летнем возрасте я осталась без отца. 9 жасымда әкем айықпас дерттен көз жұмды. Анамыз екеуміз қалдық. Шешем мені қатарластарынан кем қылмады. Бірнеше мекемеде жұмыс деді. Таза еңбегімен ақша тапты. Маған үнемі адал бол деп ақыл кеңесін айтатын. Бірақ мен тыңдамадым. Анамнан жан қиналысын бала кезімнен көріп өстім. Сондықтан ержеткенде бай болам деп өз-өзіме серт бердім. Кассадан ақша алып, айламда асырамын деп ойладым. Бірақ арты жаман болды. 7 жылға бас бостандығымнан айырылдым. Парамен ұсталғандар біржола мемлекеттік қызметтен аласатылады. Мұны ауылдық округ әкімдері және олардың қызметкерлері естіген. Түзету мекемесіне өткізген бір күн оларға сабақ болмақ. Сегодня нам наглядно показали. Пара алған қызметшілердің кейінгі өмірі қандай болатынын көзімізбен көрдік. Менің ойымша тап осындай алдын алу шарасын өткізген өте дұрыс. Мемлекеттік қызметшілер арасында жемқорлыққа нөлдік төзімділік қағидатын қалыптастыруға септігін тигізеді. Екінші жағынан, әр адам үнемі туған туысы мен бала шағасын ойлап жүргені абзал. Сонда шалыс қадамға бармайды, қоғамға зиянын тигізбейді деп ойлаймын. Жазасын өтеушілер қатаң тәртіппен өмір сүреді. Заң бойынша күн сайын 2 сағат қоғамдық еңбекке тартылады. Жұмысқа келмегендеріне түзету мекемесінің басшылығы шара қолданады. Бүгінде ЕС 164-6 мекемесінде 210 нәзік жанды қамауда отыр. Сотталғандардың 10%-ы жемқорлық жасаған. Берік Қасен, Самат Есенғали, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Ақпарат ғасырында өңірімізге дендеген дерттің бірі өзіне қол жұмсау. Әсіресе өрімдей жастардың суицидке бой алдыруы қоғамды алаңдатады. Мұның себебі неде? Оны болдырмаудың жолдары қандай? Түркістанда жасөспірімдердің суицидтік мінез құлқының алдын алу тақырыбында ұйымдастырылған оқу курсы басталды. 76 сағаттық оқу дәрісі 2 апта бойы өтетін болады. Бүгінде әлемде суицид дерттендіп тұр. Дүние жүзінде 7 миллиард тұрғын болса, жылына соның 16 миллионы өз-өзіне қол жұмсап өмірін қиып отыр. Мұның бірнеше себебі бар. Былтыр облысымыздағы мектептерде әлеуметтік психологиялық зерттеу жұмыстары жүргізілген. Сараптама нәтижесінде жасөспірімдердің суицидке бару себептері нақтыланған. Ең бірінші себебі ол әлеуметтік жағдай. Отбасыдағы келеңсіз жағдайлар, ата-аналардың арасындағы жанжал, үйдегі материалдық жағдайдың өте төмендігі. Екінші бір себеп бұл бала өзінің ортасында өзін таба алмауы және сыныптастарының тарапынан қысымға ұшырауы, өзінің ішіндегі менін аша алмауы, өзін жалғыз сезінуі мәселелер. Одан кейін тағы бір мәселе бұл аяқталмаған махаббат. 2018 жылы облыс мектептеріне өзін өзі өлтіруге оқталу оқиғаларын қосқанда барлығы 106 суицид оқиғасы тіркелген. Былтыр бұл көрсеткіш 26%-ға кеміді. Ендігі мақсат қолға алған жобаны жүйелі түрде жалғастыру. Ол үшін Халықаралық Психология Академиясының академигі талант бөліп 76 сағаттық бағдарлама бойынша дәріс өтеді. Арнайы курсқа Түркістан мектептер директорының тәрбие ісі жөніндегі орынбасарлары мен психологтар шақыртылды. Құқық қорғау органдарының өкілдері де осы дәрісті тыңдауға келді. Бұл жоба тегін 2 апталық, осы біздің Түркістанды түлетуге қосқан өз үлесіміз болсын деген мақсатта жасап отырмыз. Пилотты жоба болып отыр. Осы жобаның негізгі мақсаты Түркістан қаласындағы жасөспірімдер арасында құқық бұзушылықты, суицидтің алдын алу мақсатында тіптей де болса көмегіміз тигізетін болсақ, біз осы Түркістанның түлетуіне қосқан өз үлесіміз деп есептейміз. Облыстық адами әлеуетті дамыту басқармасы мұндай тәжірибе алмасу курстары бүгінгі таңдағы өзекті мәселені шешіп, суицидтің алдын алу үшін өте қажет деп отыр. Нұрмахан Кенжехан, Нұридин Исқақов, Дидар Әубәкірұлы, жаңалықтар Түркістаннан. Ақмола облысының Зеренді ауданына қарасты Шағалалы ауылындағы көп балалы отбасының үйі өртеніп, қақаған қыста 7 бірдей мүшесі бар жанұя далада қалды. Алайда жаны жомарт ақмолалықтар осы жолы күш біріктіріп, қайырымдылық көрсете білді. Акция аясында 4,5 миллион теңгеден астам қаржы жиналып, үй сатып алынды. Іші жөнделіп, жиһазбен толықты. Электр сымдарының қысқаша тұйықталуынан болған өрттен үй бүгінде тұруға мүлдем жарамсыз болып қалды. Шиеттей балалар мен Охибек отбасы туысқандарын паналады. Алайда осы жолы ақмолалықтар зекет қоры бастаған ел үлесі пәтерге қайырымдылық акциясына өте белсенді қатысып, 5 миллион теңгеге тарта қаражат жинақтауға көмектесті. Мысалы тұрғындардың бір Алланың бір сынағы түскен еді. Сол кезде соны естіп, барлықтарымыздың қабырғамыз қайысты, бір қол ұшымызды берсек деген бір ой туды сол кезде. Оның барлығы осы еліміздегі жомарт жандардың көмек көрсетуінен болып жатқан дүниелер. Міне, халықтың көмегімен жиылған қаражатқа сатып алынған үйдің қызыл лентасы қиылып, ақсақалдар ақ баталарын беріп, қоныс тойы басталып кетті. Осыдан жарты ай уақыт бұрын болған оқиғаны көп балалы ана Ерлік Тоқтархан көзіне жас алып еске алады. Тамақ істеп отырдым, бір еш шықты. Нам сырып отырған, мен бергем жоқ оған. Сосын көміне ұлым айғай салды, мама өрт ешегім өрт деп. Жүгіріп барсам, анау от жанып жатыр екен, лапылдап. Сосын өшіруге тырыстым, бірақ өзім өшіре алмадым. Үлкен қиыншылықта қалғанда, сол қиыншылықтан алып шыққан ел жұртқа рахмет. Қуаныш барлығымызға ортақ, ұзағынан сүйіндірсін бәрімізді де. Осындай жақсы ізгі ниетті адамдар көп бола берсін арамызда. Жақсылық әлі жалғаса берсін. Көп-көп рахмет сіздерге. Айта кетейік, зекет қоры бастаған қайырымдылық акциясы аясында облыс бойынша осымен 10-шы баспана сатып алынды. Өңірде бастау алған акция бүгінде республикалық деңгейге көтерілді. Игі іске атсалушылар қатары да жылдан жылға артып келеді. Волонтерлер жылы атанған ағымдағы 12 айда мейірімге бөленетін жандардың көп болатынына үміт мол. Бибінұр Амырханқызы, Павел Соловьев, Абай Төлеген, Қазақстан тынысы үшін, Ақмола облысынан. Көрнекті мемлекет және қоғам қайраткері, Қазақстанның еңбек ері және жазушысы, ақын Олжас Сүлейменов қызылордалық жастармен кездесті. Болашақ университетінде ұйымдастырылған тағылымды шарада жастар арда азаматпен түрлі тақырыпта пікір алмасып, әңгіме өрбітті. Еркін форматта өткен басқосуда қадірменді мейманға білім ордасының құрметті профессоры атағы беріліп, айрықша құрмет көрсетілді. Мәртебелі мейман Болашақ университетінде осылай деп аталатын әдемі жоба қолға алынған. Осы жоба аясында Қазақстанның дамуына сүбелі үлес қосқан, елдің өркендеуіне еңбегі сіңген танымал тұлғалармен кездесулер жиі ұйымдастырылып отырады. Бұл жолғы кездесу тіпті ерек. Атақтанқы жер жаратын ұлт мақтаншы, еңбек ері, халық жазушысы, халықаралық Невада Семей ядролық қаруға қарсы қозғалыс президенті, Қазақстан Республикасының ЮНЕСКО жанындағы елшісі Олжас Сүлейменов пен емен жарқын әңгіме өрбіді. Енді сіздерге қарап студенттерді көрсем, мен түсінем, болашағымыз бар елде. Бәріңізді құттықтаймын. Осы университеттің келешегі бар. Сондықтан өте қуаныштымын. Олжас Омарлы ыстық ықыласы ретінде Невада Семей қозғалысының 30 жылдық мерекелік медалімен университет ұжымын және ауыл шаруашылық ғылымдарының кандидаты доцент Ғалия Әлібекованы марапаттады. Ұлы тұлғалармен, әлемге танымал ұлы тұлғалармен біздің студент жастар, профессор оқытушыларымыз кездесіп, сол кісіден бір ұлы тұлға ретінде одан бір жағы мотивация алу мақсатында үлкен жоба аясында болды. Олжас Омарұлының туындылары университеттің студенттерінде орыс тілі пәні, филология, орыс әдебиеті, әдебиет пәндері негізінде туындылары пайдаланылып, ол мектептерге интеграция кезінде пайдалануға үлкен мүмкіндік беруде. Архивтен көп материалдар тауып алдым. Осы қатысты 60-шы жылдары қазақстандықтардың барлығы оқысын білетін сияқтысыз да, бірақ толық танып болмағанда. Болашақта ол жастаны одан әрі жалғасу керек. Ешқандай да жаттығы жоқ. Бүгісі ұлттық және интернационализмді қоса алып жүрген кіші адамзатты бөлмейді. Тағылымды шарада университеттің ғылыми кеңесі шешіммен ғалым, ұстаз, саясаткер Олжас Омарұлына Болашақ университетінің құрметті профессоры атағы берілді. Мадина Жұмаділдаева, Сырым Өтегенов, Қанат Махамбет, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Қазақстан түбегейлі жаңғыру арқылы болашаққа кедергісіз өте алады. Алдымен жастар ғана заман ағымынан қалмай саналы түрде бейімделу керек. Яғни жастар әдебиет пен мәдениетке, төл тарихты тануға ұмтылыс жасауы тиіс. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты бағдарламалық мақаласында айтылған мәселенің бірі де осы. Бұл ретте жергілікті жоғарғы оқу орны студенттерімен тағылымды кездесулер ұйымдастырылып, қазақ сатирасының көрнекті өкілі белгілі сықақшы Көпен Әмірбекке арналған тағылымы мол кездесу көпшіліктің көптен күткен көңіліне қуаныш сыйлады. Кездесу барысында қаламгердің студент шақтағы түрлі қызықтары мен әзіл-қалжыңға толы әңгімелері жиналған қауымның жүзіне еріксіз күлкі ұялатты. Студенттер өздерін қызықтырған сауалдарды қойып, көңілді тапқырлар клубының белсенді жастары сатирик әзілдерін сахналады. Кездесу барысында белгілі спорт журналисі Оңдасын Елубай университет қоржынына кітап тарту етіп, кеш иесін құттықтады. Ертең сендерде ұстаз боласыңдар. Бүгін қандай қылып көрсеттіңдер, алдарынан сондай балдар шығады сендердің алдарынан да. Жақсылы жасысаңдар, жадырап жүрсіңдер де, сонда ең бірінші ата-анаңнан кейін Алладан кейінгі қарыздар, өмір бойы бойларынан құятын қарыздар, ол ұстаздар. Менің ұғымымша осындай түсінігім енді. Ұстазға құрмет ұлылықтың бастауы деген қағиданы өмірлік ұстанымы деп білетін белгілі сатирик қазақтың көптеген ірі тұлғаларынан тәлім алған. Бауыржан Момышұлы, Қасым Қайсенов, Мәлік Абдулин, Әлкей Марғұлан сынды аңызға айналған тұлғалардың көзін көріп кездесу бақытына бөленген. Университет ректорының сөзінше, мұндай игі шаралар жастардың рухани кеңістігін кеңейтуге жол сілтейді. Мәселен, былтырдың өзінде рухани жаңғыру бағдарламасы негізінде түрлі деңгейде 100-ден аса іс-шара өткізілген. Мынау студенттер білім алу барысында екі кредит көлемінде қоғамдық сананы жаңғырту деген арнайы курс енгіздік 2018 жылдан бастап, және де осы 2019 жылы ақпан айында Польшаның Шымкент деген қаласында Абай жастар білім беру мәдени орталығын аштық. Абай атамыздың 175 жылдығына арналған бұл негізгі бір шараның бірі болып саналады. 2020 жылдың сәуір айында Қазан федералдық университетінде Татарстанда сақталып тұрған қарамолы ережесінің түп нұсқасын алып келіп, осында біз көрме ұйымдастырамыз деп отырмыз. Бүгінгі өскелең ұрпақ ұлттық рух пен сананы жаңғыртуда болашаққа бағытталған ілкімді істерді абыройлы парыз деп қана қабылдамай, төл міндет пен тегеурінді талап деп түйсінуі тиіс. Аға буынның пікірі осындай. Меруерт Тұрасылова, Қайнар Егізбаев, Руслан Тақсанов арнайы Қазақстан тынысы үшін. Қарағанды облысы Асакаров ауданында бірінші топтағы мүмкіндігі шектеулі жан жиһаз жасап көпшілікті тәнті етуде. Тәубахан Оңалхан туғаннан екі аяғы, бір қолы болмаса да сағы сынып, өмірден түңілген емес. Асхан еңбекқорлығының арқасында нәпақасын табуда. Қиындыққа жасымаған, бақ қонса тасымаған еңбек адамымен қарағандылық әріптесім Гүлбақша Ақажанова тілдесіп қайтты. Қолынан шыққан әр туындысы Тәубахан Оңалхан үшін тұғыры биік. Өмірге кемтар болып келсе де, барын бағалап еңбек етуде. Бар болғаны үш саусағы барлық жұмысты ырқына көндіріп жүр. Үйіндегі орындық стөл тәрізді жиһаздардың барлығын шебер өзі жасаған. Қосымша пышақтың сабын жонып дайындайды, керек десеңіз етікте тігеді. Көңілді боламын. Мысалы, жаңағы бір нәрсе істейтін кезде өзім жаңағы іштей өлең айтып, болмаса айғайлап өлең айтып, қуанып отырам, сол кезде ар жағымнан жаңағы ана істейтін нәрсенің жаңағы есап маған келіп тұрады. Мысалы, бір нәрсені көрсең, соған істегенге асық болып тұрам. Заказ береді, бір осындай дөңгелек стол керек болды, маған бір стол істеп бер десең, 5000 теңгеге істеп берем. Оны енді өзімнің еңбектенгеннен кейін оған мен қанағат етем, болды. Амина, жаңа сайландап кеш бал. Тәубахан Оңалхан 1972 жылы Моңғолия жерінде көпбалалы отбасында дүниеге келген. Туылғанда дене бітімінде осындай кемдігі болды. Жанындағы жарасына емді ол білім мен өнерден тапты. Бастауыш сынып оқып сауатын ашты, әкесінен темір және ағаш ұстасы болудың қыр-сырын үйренді. Қазір үйінің бір бөлмесін шеберхана етіп, інісіне қамқор болып отыр. Осы қажыр қайрат еңбек дертіне дауа болуда. Қоғамда жүрген адамдарды жамандайды, солдай, мұндай деп. Ол дұрыс емес. Өкіметтен алақан жайы, маған бермей жатыр, мен барсам да жетпей жатыр деген нәрсені мен өздері айтқан адамды мен тек көрдім. Гүлбақша Қажанова, Сайран Ақамбаев, Роман Капулов, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Екібастұз қаласының 12 жастағы тұрғына Арулат Мұхаммед Қалидің әңгімесі әлеуметтік желілерді шулатты. Жас өнерпаз жастайынан маникюр жасау шеберлігін үйреніп алған. Ғажап бала жайлы алдағы сюжетте. Бастапқыда ата-анасы баласының бұл ісіне қарсылық білдірген. Әкесі бұл ер азаматтардың жұмыс емес деп айтса, анасы арулаттың ер балаға тән іспен айналысуын қалаған. Бірақ жеткіншек алған бетінен қайтпай өз дегеніне жетті. Танымал тырнақ шеберінен де дәрісін алыпты. Ол бала кішкене еркек болу керек, андай басқа нені таңда десем, жоқ болмай, мама осы маған ұнайды. Мен осыны істеймін. 12 жастағы Арулат өзінің ісіне жауапкершілікпен қарайды. Ең алдымен жұмыс орнын реттеп, құралдарын дезинфекциядан өткізеді. Оның ісіне әйелдер жоғарғы баға беріп отыр екен. Жас шебердің ынтасы мен жасампаздығы клиенттерді тәнті қылуда. Бізде мүгедек бала бар, 6 жаста. Және кішкентай бөпе бар. Менің анам ешқайда шыға алмайтын. Со кезде ол шақырған маникюрге. Сол қыз маникюр жасағанда бастағанда мен келіп қарап отырдым. Маған қызық болған. Содан мен ойладым. Неге менің анам бөтен қызға ақша төлейді? Мен де солай жаса алам, үйленем, оқим, анама бесплатно жасаймын. Жас өнерпаз өз үшін емес, інісінің еміне ақша жинап жүр. Тырнақ шеберінің Бегарыс есімді бауыры 4 жыл бұрын 3-ші қабаттан құлап кетіп, қатты жарақат алған. Оған тек шетелдегі емханалар көмектесе алады екен. Бірақ ол жаққа баруға 5 баласы бар отбасының жағдайы жоқ көрінеді. Мен осы баланың жазылғанын қалаймын. Ол жүгіріп кетсін, ойнасын, үйленсін, тыңдасын, оқысын. Ең бастысы жазылсын. Денсаулығы мықты болсын. Арулат күніне бірнеше сағат қана жұмыс жасайды екен. Қалған кездері сабақ оқып, жаттығуға қатысады. Болашақта әйгілі шебер болғысы келеді. Аслан Ерціпаев, Дәулет Қошқарбаев, Павлодардан арнайы Қазақстан тынысы үшін. Атырауда зағиптарға арналған жаңа кітаптың тұсауы кесілді. Ұлы Абайдың қара сөздері үлкен әріппен және нүктелі бедерлі қарыппен басылды. Бұл кемеңгер ақынның 175 жылдығына орай қолға алынған жобалардың бірі. Кітап 2 томмен әзірге 1 данамен шығарылыпты. Игі іске жергілікті әкімдік қолдау білдірген. Толығырақ Зейін Ерғали тарқатады. Абай жаққан бір сәуле. Осындай атаумен өткен әдеби кешке келген көрермен қарасы қалың. Шарада ұлы кемеңгердің дыбыстандырылған кітап көрмесі өтті. Жастар өлең оқып, әсем ән шырқады. Арасында ақын шығармашылығымен бала кезінен етене таныс 28 жастағы Талғат Қамида бар. Жалпы Абай атамыздың шығармашылығымен көптеген шығармашылықтарымен танысымыз. 45 қара сөзі бар. 10 шақты өлеңін жатқа білеміз. Мектеп кезінен де осы Абай атамыздың өлеңін жатта өстік. Жалпына бос уақытымызда осы қазақ оқулар қоғамына келіп, осы уақытымызды өткіземіз. Жақсына тоғызқұмалақпен ойнаймыз. Жаңағы көптеген осы арада достарымыз бар. Гүлжанат Тастанбекова облыстық көрмейтін және нашар көретін азаматтарға арналған арнаулы кітапхананың тұрақты оқырманы. Музыка және өнер кафедрасының 3-ші курс студентінің айтуынша, университет қабырғасынан бөлек кітапхана білім нәрімен сусындауға ұйытқы. 22 жастағы бойжеткен Абай шығармашылығын сүйіп оқиды. Бүгінде 10-ға жуық өлең жатқа біледі. Оны мынадай арнайы оқу құрылғысының көмегімен жаттаған. Абай жолы Мұхтар Әуезовтің Абай жолы романы эпопеясын ерекше жақсы көремін. Өлеңдермен қатар біздер әндерінде жаттап өстік. Көзімнің қарасы, желсіз түнде жарғай, қараңғы түнде тауға алғып сияқты әндерін жатқа білеміз. Жалпы енді 10 шақты өлеңдерін жатқа білеміз. Себебі осыған дейін Абайға қатысты түрлі іс-шараларға, байқауларға қатысып жүрміз. Және содан көп мағлұмат аламыз. Кітапханада небәрі 6 қызметкер бар. Олар оқырмандар үшін арнайы коверкинг залын және оқу беретін бөлмелерін де ашқан. Тіпті көздер мүлдем көрмейтіндер үшін кітапты дауыстап та оқиды. Осы кітапхана жанынан ашылған Брайл жүйесімен оқыту, жазу үйірмесі бар. Сол үйірмеде 15 шақты оқушымыз бар. Оған тегін қолы бос уақытында әрбір зағип жан, нашар көретін жан келіп Брайл жүйесімен оқуға үйренуге болады. Сонымен қатар жаңағы көрнекілікте жасадық. Абайдың нақыл сөздері, мақалға айналған сөздерінен 2 жол шумақ өлеңдерін брайлша нүктелі беделі қаріпте жазып жаңағы көрнекілікке дайындадық. Абай өлеңдерін шығармаларын зағип жандарға бір табан жақын ету біздің борышымыз дейді кітапханашылар. Тіпті сала мамандары оларды сәуір айында өтетін облыстық ерекше азаматтар арасындағы көркемсіз оқу шеберлер сайысына дайындауда. Атыраудан Зейнерғали Қуанышқұдайберген арнайы Қазақстан тынысы үшін. Семейдегі Абайдың Жидебай бөрілі мемлекеттік қорық музейінде Абайға ақын дәуіріне қатысты 19 мыңнан аса жәдігер бар. Оның 900-ден астамы қылқалам туындылары. Абай уақыт өнер атты көрме ашылып, суретшілердің әр заманда салған туындылары ел назарына ұсынылды. Түрлі тәсілмен салынған туындыларға қарап, суретшілердің Абайға ақын әлеміне деген қызығушылығын аңғаруға болады. Белгілі қылғалам шебері Нұрбұлан Өтепбаевтың айтуынша, Абайды жан дүниеңмен түйсініп ой сүзгісінен өткізбей бейнелеу мүмкін емес. Ғұламаның ақыл ойы қаншалықты терең болса, оны сурет арқылы жеткізе білуде соншалықты күрделі. Мен өз басымда суретке салдым, сезініп бейнелеу маған да қиын болды. Неге десең, барлығы келеді. Бірақ көзқараспен мінез жоғалып кетеді. Бұл азабы сол. Көрмеден Абайдың бала бейнесінен бастап отбасы мүшелерін, әжесіздері мен анасы Олжанның да кескіндерін көруге болады. Ал ақынның ең алғашқы портретін танымал суретші Әбілхан Қастеев салған. Абайды білуге өз шығармалары арқылы оны насихаттауға суретшілердің ұмтылысы зор. Қай заманда болсын Абайды бейнелуге ынта ерекше. Қазір де солай. Дәл бүгінгі интернет заманында жаңағы бейнелерге кешегі бүгінгі салынған бейнелердің бәрін мақұлдап, құптап, соны кейін енді оны аса қатты сынамай-ақ қабылдағанымыз жөн деп едім. Ашынына келгенде Абайдың ақтыл бейнесі шыққан. Абай уақыт өнер көрмесі уақыт жылжыған сайын Абайдың рухани азығының құндылығы арта түсетінін аңғартады. Қай туындыға көз салсақ та, ыстық қайрат, нұрлы ақыл, жылы жүрегі бар ұлағатқа толы ақынның бейнесін көреміз. Нұргүл Садықова, Қайрат Қожахметов, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Ақтөбе облысы Құрымтау ауданында Абай Құнанбайұлының 175 жылдығына орай ұлы халықтың ұлы Абай атты байқау өтті. Бұл жиында Абай шығармалары мен әндер ғана емес, сайысқа қатысушылардың ақынға арнап өздері шығарған өлеңдері де оқылды. Байқауды тамашалауға келген қауым мағыналы мазмұнды кештің куәсі болды. Құрымтау ауданында Абай деп аталатын елді мекен бар. Құрылған уақытынан бері Абайдың атын еленген аядайған ауылдың әр тұрғыны ақынның өлеңдерін жатқа айтады деп естігенде таң қалдық. Сол сөз рас екен. Қалайсыңдар бала? Жақсы. Биыл Абай атамыздың неше жылдығы екенін білесіңдер ме? Иә. 175 жыл. Апа, Абай атамыздың өлеңдерін, әндерін білесіңдер ме? Иә, Абайдың өлеңін білмейтін қазақ бар ма? Адамның бір қызығы бала деген баланы оқытуды жек көрмедім демеуші ме Абай. Осы ауылдың тұрғындары да оқушыларын оқытуға көп көңіл бөлгенін аңғару қиын емес. Екі кезеңнен тұратын байқауға қатысқан ұстаздар мен шәкірттердің өнері дайындығы жоғары деңгейде екен. Қолдарын мезгілінен кешсермей, жас күнінде білім алып, білдіреді. Абай ауылында ақын шығармаларын жаттауды, қара сөздерін бойларына сіңіруді оқушылардан ғана талап етпейді. Мұғалімдерінен бастап мектеп директорларына дейін ойшылдың өлеңдерін жатқа айтады. Бұл да ерекше педагогикалық әдіс сияқты. Жиынға арнайы қатысқан аудан басшысы да сөзін ресми баяндамамен емес, Абай өлеңімен өрнектеді. Жігіттер ойын арзан, күлкі қымбат. Екі түрлі нәрсе ғой, сыр мен сын бар. Арзан, жалған күлмейтін, шын күлетін, ер табылса жарайды, қылса сұқпат. Баласынан басшысына дейін Абайдың шығармаларын жатқа білетін ауылдың өзге де жоспарлары жеткілікті. Ол жоспар орындалатыны сөзсіз, өйткені руханияты мықты мекеннің өркениетте осал болмауы тиіс. Мирас Мұқаш, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы. Шымкенттік еріктілерге жұмыс жасаған әрбір сағатқа 1000 теңгеден ақы төленбек. Яғни оқудан немесе жұмыстан тыста қоғамдық істерге белсене араласу арқылы қосымша қаражат табылады. Бұл туралы Шымкент қалалық жастар ресурстық орталығының мамандары мәлімдеді. Бүгінге дейін Шымкент қаласы бойынша ресми тіркелген еріктілер саны 800-ге жеткен. Олар еңбегіне сай ақы алу үшін де бірнеше талаптарды орындап, тиісті құжаттарды тапсыруы шарт. Бұл жоба Қазақстан Республикасы Білім және Ғылым Министрлігінің әлеуметтік студенттік кредит бағдарламасы аясында жүзеге асырылады. Жобаның басты мақсаты мына жастарды көптеп волонтерлік бағытқа тарту. Енді осы бағытта олар жаңа осы жоба аясында негіз өздеріңіз білетіндей еріктілер ешқашан өзінің жұмысына, өзінің қоғамға алып келген пайдасына жаңағы ешқандай ақы төленбеу керек. Но жаңа бұл жылы осы жастарға бір мотивация беру мақсатында, оларға бір осындай көмек болсын деген мақсатта осы студенттік әлеуметтік кредит жобасы қолға алынды. Ол 2 ваучер арқылы жұмыс жүргізіледі. Дәлірек айтқанда 20 немесе 50 сағаттық волонтерлық қызмет және оған сағатына 1000 теңгеден төленеді. Ал төлемнен бас тартқан студенттерге келісілген пәндер бойынша 2 түрлі ваучер ұсынылады. 50 сағат жұмыс жасаса, 50 сағатына 50.000 теңге айлық алады, және де 5 академиялық сағаты қысқартылады. Ол деген сөз 2 сабағына дейін оған жаңағы немесе кешірім беріледі, экзаменнен автоматты түрде өтеді, немесе ол 50 сағатына жаңағы 50.000 теңге ақы алады. Қуандық Шанспаев 7 жылдан бері волонтерлықпен айналысады. Тіпті ол бүгінде бір ұйымға жетекші. Осы жылы еріктілерге ерекше назар аударылып, ақы төленетіндігіне де дән риза. Ендігі мақсат шымкенттік еріктілер санын арттыру дейді ол. Қазіргі таңда менің тобымда, яғни Шымкент волонтер тобымызда 200-ден астам, 200-ге жуық еріктілер бар. Оның 100-і нақты келушілер, яғни айтқанда, ал қалғаны оқу мәселесіне байланысты кейін шегелер ауысып отырады 200 волонтер. Біздің жоспарымыз Шымкент қаласы еріктілер саны жүрі 270.000 жас болса, біздің Шымкент қаламызда оның 60.000 ерікті қалып, осындай тәрбиелеп, жалпы айтқанда волонтер деген сөздің мағынасын ұғындырып, халыққа волонтер деген сөзді түсіндіргіміз келеді. Айта кетейік, бүгінде елімізде барлығы 125 волонтерлық ұйым бар. Олар мемлекеттің әлеуметтік саясатын жүргізуде, халықтың әл-ауқатын жақсартуға барынша үлес қосатыны мәлім. Әсіресе мәдени спорттық іс-шараларда, қайырымдылық марафондарда, ауыр дертке шалдыққан балдарды қолдауда және төтенше жағдайларда балалар және қарттар үйлерінде осы волонтерлардың еңбектері өлшеусіз. Олардың негізгі миссиясы да осы қоғамға пайда тигізу. Перизат Ортай, Мұрат Адинаев, Нұрлан Алтынбеков, жаңалықтар. Елімізде волонтерлер жылы жемісті болмақ. Бұл бағытта жастар басқармасы бас болып, ізгілікті іс-шаралар легін бастап кетті. Соның бір парасы саулық жобасы негізінде Тараздағы Медколледж студенттерінен құрылған. Еріктілер ғылыми клиникалық кардиохирургия және трансплантология орталығына барды. Осылайша ерікті жастар ондағы науқастарға көмектесіп, жүрек сырқатының қыр-сырымен таныспақ. Ізгілікпен адамгершіліктен бастау алатын волонтерлық жұмыс жасталғамайды. Осыны негізге алған болашақ медицина мамандары еріктілік жұмысын кардиохирургия орталығынан бастауды жөн көріпті. Оған негізде жоқ емес, алдымен науқас жандарға көмек қолын созып, дәрігерлерге қолғабыс берсе. Екіншіден, жастар өздеріне мол тәжірибе жинамақ. Жоба енді біз таза жүрек деп қойғанымыз бірінші ауру болмаса екен дейміз, қан тамырлар жүрегі ауру, екінші адамның ниеті де жақсы болса екен дейміз. Оны біз соны әрбір үйге кіріп, әрбір семьяны түгел обследование жасаймыз ғой деп, осы кісілердің жәрдемімен соны жасасақ, бұл 3 этаптан тұрады. Осылайша таза жүрек бағдарламасы аясында аудан ауылдағы ағайынның барлығы дерлік тізімге алынып, жіті тексеруден өтпек. Екінші бағыт бойынша тіркеуге алынған науқастарды жылына 2 рет диспансерлік тексерістен өткізу жоспарланып отыр. Үшінші кезекте күрделі емдеуді қажет ететін науқасты орталыққа жеткізіп, ем-дом жасау. Бұл кардиохирург Сейітхан Жошыбаевтың тың бастамасы. Осылай еткенде ғана біз жүрек қан тамыр ауруларының алдын алып, жүрек жеткіліксіздігін болдырмауға болатындығын дәлелдемекпіз дейді профессор. Ал бұл жолда еріктілер өз үлестерін қоспақ. Таза жүрек жобасы аясында басқа да волонтерлық ұйымдармен бірлесе отырып, халыққа барынша қолшымызды созып, қазіргі Жамбыл облысы бойынша көмегімізді аямай, қолдан келгенше барынша белсенді болуға дайымыз. Студенттерге, колледж оқырмандарға, демек, ол тікелей опыт алады. Мысалға айтып кеткенде, осы хирургияларға келіп, клиникаларға келіп, тікелей тәжірибе, опыт алмасады. Мысалға, біздің осы медициналық колледжерге ол үлкен мүмкіншілік болып. Еріктілердің бұл тобы осы уақытқа дейін жүрек трансплантациясын қажет ететін созылмалы жүрек жеткіліксіздігі бар науқастармен кездесіп пікір алмасқан. Медицина бағытында жұмыс атқаратын волонтерлердің көбі Жамбыл жоғары медициналық колледжінің студенттері. Ендігі жерде басқарма жанынан құрылған волонтер дәрігерлер қозғалысы жастары науқас жандарға көмектесе жүріп медицина саласын тереңірек меңгермек. Райхан Шәлібекқызы, Руслан Сандыбай, Жамбыл News. Ақтауға 1000-ға жуық қоқиғаз ұшып келді. Қазір құстар шаһар маңындағы Қаракөл жағалауына қонақтаған. Қанаттылар Ақмола облысындағы Қорғалжын мемлекеттік табиғи қорығының аумағындағы теңіз және Қорғалжын көлдерінен келген. Қоқиғаздардың солтүстіктегі тұрақтайтын ең соңғы нүктесі Қазақстанда Каспий теңізі маңындағы Қаракөл аумағы. Суы жылы әрі тайыз болғандықтан мұнда қаз, үйрек, аққу да көктемде күзде ұшып келеді. Бұл жер олардың демалуына ыңғайлы. Әлем бойынша қоқиғаздың 8 түрі тараған болса, оның 2 түрі Қазақстанда мекен етеді. Қазіргі таңда елімізде 15-18 мыңға жуық қоқиғаз ұясалады екен. Бұл ерекше құстардың аяқтары ең ұзын, тұмсығы имек, қауырсынды. Жылқыстарының бойының биіктігі 91-120 см. Әрі жабайы қаздарға ұқсас, сондықтан халық арасында қызыл қанат қаз немесе қызыл қаз деп те атайды. Антарктидадан басқа барлық құрлықта мекендейді. Әсіресе өзен сағаларында суы тұзды, қышқыл көлдерде тұрақтайды. Бұл Қаракөл мемлекеттік ерекше қорғалатын табиғи аймағының бір бөлігі, яғни Қаракөл қорығының аймағына кіреді. Көктемге дейін осы жыл сайын Маңғыстау облысының Қаракөлге келеді, сосын Маңғыстау облысы аумағының басқа теңіз жағаласы бойынша мына Түпқараған ауданында, Сартас, Қаражанбас жерлерінде де көптеп кездеседі. Қоқиқаздар осы жерде тынығып демалып болғаннан кейін Маңғыстаудан да ыстық Түркменстан, Иран жаққа қарай ұшып кетеді. Қаракөлде биыл қыста 2000 аққу, 4000-ға жуық үйрек тұқымдас құс қыстап шыққан. Лаурайт Қожағызы, Әлкей Марғұланов, Амангел Тұрахмет, Маңғыстаудан арнайы Қазақстан тынысы үшін. Бұл аптаның түйіні осы. Хабарымызда айтар жағымды жаңалықтар көп болғай. Келесі кездескенше еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.